Бір көргенін ғашық болдым өзіңе. Атымды бір әже қойып берді, баланың атын кім қойын деп жатырсыңдар деп сұраған кезде, мен бір аян көрдім, Мұхаммед деп қойғым келеді деп айтқан екен. Содан кейін біздің үйдегілер ақылдаса келе, Мұхаммед деген тым ауыр ат, оның үстіне ертең ол Мұхаммед пайғамбардың атын ұстап жүруге сай бола ма деп, Димаш болатындай болсын деп Дінмұхаммед деп қойды. Я помню, что в детстве, когда мы рисовали картинки, в возрасте 2 лет или 3, я нарисовал студию, компьютер, звуковые усилители, колонки, эквалайзер, преамп, микрофоны и сцену рисовал в то время, когда другие мальчишки рисовали только машины. Сөзі білмейм, 4-5, бәлкім 5-6 жас шамаларында болар. Альбомның қағаз бетіне өзім суретін салып, оны қиып алып, оны дисктің қорабына салып, бірінші әнім аты осындай болады, екінші әнім аты осындай болады деп, 15 әннің тізімін құрып, әкеме көрсеткен, міне мен альбом жазам. Димаштың бала кезінде қылықтары өте тәтті болды. Сол кезде бір көрініс көрсету керек болатын. Сол көрініске бір қыз, кішкентай қыз. Және де майка киіп алып, қолымда КамАЗым бар, ойыншық. Мен шығып өтіп кету керек едім. Мен сахнаға шығам. Сол кезден бастап халықтың қошеметіне әрқашанда құштары болып жүретін адам екен сол кезде ақ көрінген болады деп ойлаймын. Сахна шыққаннан кейін халық қошемет көрсетіп бастайды. Мен ана жаққа әрі қарата сахнаның сыртына өтіп кетуді ұмытып кетемін. Тұрып аламын да халыққа қараймын да ойнай бастаймын аудиториямен. Халық күліп жатады, мен оларға тілімді көрсетемін. Олар шапалақтап жатады, мен оларға дейтін андай бір кей көзім бір жағдайларға бөлейін да ол көрермендерді. Олар дейтін мысқылдап көріп жатады енді 2 жасар баланың. Оқыс қылығы болмағанмен енді бір еркелеген сияқты болып көрінгенмен бір ыңғайсыз қимылдар жасаймын. Бүйтіп ойнаймын ана кісілермен ше, залдағылармен. Залдағылар күліп жатыр, мен одан сайын еркелеп ана жерде ешкіммен сахнадан алып кете алмай жатырмын. Я тогда отправил в космос свои мечты, свои планы, и сейчас они постепенно сбываются. Атам да өнерден құралақан емес. Әжем де, әкем де, осы атам, әкем мені ең алдымен домбыраға баулу береді. Көктемдерге бір барып, шақырады біздерді. Көп орай бен. Оларанда шеберің әйтімді үшін әйтімді мен, оны тіпті білмейтімді. Сағынаға шап, оны тартқанды табы өзім көйірім қанымды. Жақсы бүгінге келген. Балалар хорында ән айтты Димаш. Қыз балалардың дауысы аздау болды ма, әдемі естіледі сенің орындауыңда деп, алдап сулап бұған сопраноның партияларын айтқызатын біз. Әдемі ағыздар көп болды. Әзіл ол кезде енді кішкентай болдым өте. Бірақ бала келсем бері бірінші сопраноның шығармаларын айтып жүрдім. Уақыт өте келе
қасында тағы да бірнеше ерболдар болды. Бірақ уақыт өте келе менің дауысым биік қалпында қалды да, төменгі ер дауыстарым қосылды, ер азаматтардың ноталары қосылды. Қыз балалардың дауысы аздау болды, кішкене тағы да бір 2-3 дауыс керек болғандықтан мені ұстазымыз, жетекшіміз, ер балаларда дауыстар көп, олар айта берсе, сен қыздар медесіп қала бер деп айтты. Жасым 16-дан асып кеткеннің өзінде де қыздардың қасында айтып жүре берді. Соның бәрін изучать етеді, жаңағы айқайлап өлең айтып атады. Мен айтам, құрсын түн ортасында не болсын жоқ? Дайындалып жатырмын ғой дейді, таза деп айтып атады. Біз ұйықтап отырмыз ғой, қойсайшы деп. Ақтөбеде үйімде таңертең тұрсам, мамам, әжем ғой енді, бірақ мен мама деп айтам, таңертең намаз оқыған. Күн сайын намаза Алла Тағаладан тілейтіні осы бала ұтып алсыншы, елдің абыройына бөленіп жүрсінші, елімізді қарап етіп қала алмасыншы деп сондай-сондай тілектерін, дұғаларын Алладан сұраған. Таңертең тұрсам, мама жүреді уайымдап. Ылғи күн сайын уайымдап жүрді ол кісі. Содан кейін әлі есімде, көз алдында. Мама бір күні қуанышты көңіл күймен оянды да. Мен түс көрдім. Түсімде осындай жағдай болды деп сол жақсы түс көрген сол менің жеңісіме жорытқысы келіп отыр да. Сен жеңіске жетесің, мен аян көрдім деп. Тағы да бір түс көрді. Енді уайымды ойлап жүргеннен кейін. Так захотела вселенная. Я не знаю. Так получилось. Я согласился участвовать на этом конкурсе. Китай. Мы готовились. Спел первую песню «SOS Antoine de Tres» на французском. Вечером показывают по телевизору спустя 10 дней со съемок. И потом на следующее утро выясняется, что больше 600 миллионов людей увидели это в Китае. Я сам немного удивился. Не то, что немного, я вообще сильно удивился. Әжеме деген ыстық балалық пәк көңілімді, махаббатымды ешбір әдебиет саласының нақ мамандарда суреттеп бейнелей алып беруі екі талай деп білемін. Өйткені ол кісіні қатты жақсы көремін, ол кісі мені қатты жақсы көреді. Я очень благодарен своим родителям за то, что сейчас мне удается вкусить это удовольствие, побывать на сцене, петь для зрителей. Это все благодаря моим родителям, моей бабушке и дедушке. Слава Аллаху, то, что я родился в семье музыкантов, потому что могло быть так, что я родился в другой семье, они бы отговаривать начали меня. Они всегда меня во всем поддерживают, всегда мне доверяют, что бы я ни делал. Если я где-то там вдруг неправильно поступил чуть-чуть вот по молодости, они с пониманием относятся и всегда на моей стороне. Кез келген бала сияқты, кәдімгі жыбырлақ, асыр салып ойнайтын, аяқ қолын бәрін ауыртып, арасында сындырып алып, сөйтіп көшені тек көк ала шаңғы ойнап жүретін бала болды. Тәртіпке бағынады ғой енді, оның үстінде музыка деген өзі бір сондай сала, ол жерде
күнбе күн, күнмен түнмен оқу керек, дайындалу керек. У меня было все забито с утра до вечера. И успевал с пацанами поиграть в футбол и подурачиться. Я жил почти, как и все обычные дети, просто ходил в музыкальную школу и занимался спортивными секциями. Спортқа өте жақын, таэквондо мен дайындалды. Аулада жүргенде балалармен төбелеске де бейім болды. Я иногда уделяю время на спорт, потому что спорт имеет прямое отношение к певцам, потому что петь 3 часа живьем на больших тесситурах, на большом диапазоне. Надо иметь хорошую физическую подготовку. И, по крайней мере, я стараюсь не потерять форму. Я всегда мечтал стать таким, как мой преподаватель первый, Марат Ожебаевич Атимов. Даже я помню тот момент, когда в 99-м году, когда мне было 4 или 5 лет, я поступил в детскую студию колледжа имени Ахмеда Жибанова. Тогда я обучался по классу фортепиано, хор, вокал. И как-то меня на сцене объявляют, на сцене поет Марат Атимов. Я такой выхожу, 5-летний, с длинным микрофоном. Я всегда мечтал стать таким, как он. Я очень горжусь своим учеником, который достиг таких высот. Единственное, я ему желаю, чтобы его окружали те люди, которые должны окружать, которые будут относиться к нему, к его творчеству бескорыстно, с чистым сердцем. Я желаю, чтобы ему везло всегда, и чтобы у него был тот репертуар, который соответствует его уникальному голосу. И я ему буду молиться все время, чтобы у него все было хорошо. Если у меня будет хватать фантазии на новые произведения, на новые выступления, тогда, конечно же, я, наверное, буду продолжать активно заниматься творчеством, но у меня еще есть вторая мечта – педагогическая деятельность. Балдар өте жақсы көреді, тапты танымайды. Мала бұсымен аспан көтеріп, саған жақсы көріп тұрғады. Шетелдің адамдарды соң қарапайымдығында қызар. Соған біз риза боламыз. Емі өзі қайтқанында деп. Армысыздар құрметті, универсиер қауым құрметті, әлі-ғазы мүшелері. Good evening, dear judges, dear audience. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсету. I want to remind that to perform in front of you is the huge honor for me and happiness. Бүгін мына ойын талаптарына сәйкес бүгінгі сайысқа мен have to compete with two little beautiful talents. Сол себептен сіздердің рұқсатыңызбен I want to ask you, dear judges, to let the children move forward and let me step out of the competition. No. Oh my God, he's quitting the show. Самый обычный казахский парень, у которого есть какие-то свои моральные принципы, я точно так же могу пошутить глупо, точно так же могу обидеться на кого-то, точно так же могу позлиться. Асмина достарма, қалжын давай такой жатым. Не ертем. Узгет парацендарма, айтықойындардым. Достарма ойнап қоям, бірақ... Олардың бәрі айтып жатыр енді. Қой сен баяқсың, сен өзгермегенсің деп. Білейм енді, қайдан білейм енді, дос болғасын, ренжіткісі келмей ма,
бірақ басты өзімнің көздеген мақсатым сол баяғы қалпында баяғы Димаш қандай болды сол айына қалғым келеді. Не завидуйте тем, кто удачлив и богат, ведь с рассветом всегда наступает закат, дейді. Сол себептен осы жерде мынадай ой түйінделеді. Әрбір нәрсе жақсы болсын, жаман болсын, ол өмірдегі бір сәт. Өмірдегі бір сәт. Мысалы, адамның рухани құндылығы оның кәсіби біліктілігінен көрі мен үшін маңызды деп білем. Әрсіздік өмір. Ол сөзің шында келгенде бір уақытша нәрсе. Күндердің бір күнінде мен де сахнадан түсіп, көрермендердің қатарына отырамын. Сол көрермендер қатарына отырған сәтте қасымдағы бұрын араласқан, бірге жүрген бауырларым немесе танымайтын көрермендер мен жылы сөйлесу керек, мен оларға тік қарай білу керекпін. Как творческий человек, я должен чувствовать абсолютно свободу, чтобы я сам принимал какие-то решения, которые будут касаться моего творчества. Для того, чтобы расти, я должен попробовать творить, работать в этом направлении. Менің арманым на полифония, сонатина, соната, этюдтар деп айтады ғой. Сондай дүниелерді болашақта жасап көргім келеді. Алған бетінен жақсы тұрғыда ол. Айтпайды, әндік композиция, тағы да басқа бір аспап түйрену жолында алдына мақсат қойса, соған енді жеткенше тынымсыз еңбектенеді. Айтқан тыңдайды, орындайды, бірақ өзің айтқаннан қайтпайтын қайсар мінезі бар енді ол. Әлі солай. Сондай орындаймын десе, ол орындайды. Өзімнің ойымдағы нәрсені шығармағанша, әбден шаршап. Музыка болсын, ол басқа нәрсе болсын. Бір елемен ойын ойнап тұрған ойын ойнағанның өзінде де, сол ойынды нақышына келтіріп, жеңіске ұшырағым келмесе екенін. Арманға жетудің ешқандай құпиясы жоқ. Арманға жетудің ең жалғыз ғана жолы, бір ғана жолы бар. Ол талмай тынбай еңбек ету. Димаштың әрбір концертінде қуанып, отырған мен енді мына жақта жүрегімде қатты бір уайым тұрады шынын айтқанда. Қазақтың баласы, қазақтың азаматы, қазақ елінің азаматы деген атақты арқалап елдің алдына шығу, ол үлкен жауапкершілік. Оны сахнаның артында тұрып Димаштың өзі де түсінеді, көрермендердің ортасында қатарда отырып оны біз де түсінеміз. Мен өз басым өзімнің қазақ елінде дүниеге есік ашқандығыма ерекше мақтанамын, қуанамын. Әлі күнгеден әлемнің қайтып бірінде тұрмасам да, мен ең алдымен қазақ өнер мектебін көріп өскен, қазақтың суын ішіп, балын жеген бала екендігіме ерекше мақтанамын. Я горжусь тем, что я казах, ребята. В Америке у меня был сольный концерт на стадионе Barclays Center. Там люди светились из 54 стран и спели на казахском. Это был такой кайф. Вот об этом мне я мечтал с самого детства. Я почему-то всегда хотел петь на большой сцене. Это мой второй дом.
Даже, наверное, первый, потому что с 5 лет я уже выступал на сцене. На сцене я себя чувствую как дома, раскрепощенно и свободно, потому что я доверяю своим слушателям. Слушатели доверяют мне. У нас некая магическая связь. Я с детства мечтал стать артистом, и вот до сих пор мечтаю стать артистом. О возможных вариантах другой профессии я никогда не думал. И дай бог, чтобы мне удалось пропеть еще немножко. Сен қазіргі өмірім, соны мен кезінде бала кезімде дәптерге жазып қойдым. Ең қызығы сол бәрі періштенің құлағына шалынған екен. Солай болып қайтыр. Оңай емес, бірақ әдемі жол, күшті жол, ең жолым деген. Менің ойымша, мамандық таңдайтын сәтте адам сәл кейінге шегеріліп, бала кезінде мен армандарын бүгін өрсетті. Өйткені бала тілегі, бала арманы адамды ешқашан адастырмайды деген ой түйін келеді осы сәтте. Менің де арманымның шегі жоқ, бірақ та осы армандарының ең бастысын айта кетсек осы. Осы менің арманымда халқымның көңілі жай, білімге бай болуын қалаймын да. Және де осы өскен соң осы қазағыма осы ықпал еткізетіндей үлесімді осы қазағыма осы жақсы жағына үлесін қосатын азамат болушыға менің ең басты арманым. Мен өзімді өте бақытты жан санаймын. Өте шүкіршілік етемін. Өйткені мен әрбір қадамым, әрбір талмай тынбай жасап жатқан еңбегім маған үлкен ләззат әкеліп жатыр. Прежде всего, быть артистом – это огромное счастье. Это огромное счастье. Счастье – это когда тебя любят. Счастье – когда ты получаешь какие-то эмоции от незнакомых людей. Но в нашей профессии все незнакомые нам люди становятся почти что родственниками, что ли. Об этом дне я мечтал с детства. О таких моментах, о больших славных концертах по миру. И вы исполняете большую мечту маленького простого казахского парня. Вам за это огромное спасибо. Thank you, New York.